Эфирде республикалык радиодун угай бөлүгүн. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз. Ысланмаган балык ар дайымда үкөн болуп көрүнөт деп аталган биздин радио берүүбүздө. Karaşay Şirkeş Respublikası'nın kalalarında, em rayonlarında adettegi yazlık yarmakları baslanadılar. 16 aprelde Çerkesin Svoboda Uramı 62 adrespen ornaskan Agropark Satu Etu Kompleksinin maydanında Respublikalık yazlık yarmalığı uzayak, bu yerge kala yaşavşıların yamağaçlık transportı yetkereyek, ar bir avtobusta, em trolleybusta yarmalık Agropark degen marşrutluk yazılığı bulayaklar. Республиканын жашоочулары эм конаклары ярмалыкта аул хозяйство, эт ассылау продукциясын, кулинар эм кондитер затларын, промышленность товарларын, семерчиктердин урлукларды, ястереклерди, халк яратуучулук усталыкларын, ясаган затларын эм тагы да көп затларды алмага болаяклар. Республикалык ярмаркаларда өзлөрүнүн товарларын эт, сүт продукциясын болдуратаган предприятиелер, потребкооперация организациялары, Orman хозяйстволук учреждениелери, эпшилери, эм сату эту ямагачылык тамакландыруу организациялары көрсөтөйөктөр. Ярмалыкта жашоочулар продукцияды эм товарларды төмөн баалар менен алмага болаяклар. Россия Журналистлер Союзунун агзасы, Карашай Ширкеш Республикасынын сыйлы окутуучусу Насыпхан Даулова, белгилүү жазуучумуз Магомед Керимовдун яткан жери жумсактан болсун, мерекесине рас барып, саулай дүйнөгө тынчтык деген макаласында булай жазады. Керимовдун сөздөрүн келтире келип, халкым болсо мен де бармын. Эм халкыман адеммен, халкым болмай жалгыз калсам, айташыңыз мен киммен. Карашай Ширкеш Республикасынын халк жазуучусу Магомед Яхьяевич Керимовдун тааныганлар, яратуучулугун билгендер, кардаш каумы, калем боюнча юлдаштары тууганлы 90 жылдык мерекесин белгиледилер. Магомед Керимов тек биздин юртумузда туул, онун тысында да атын айттырган жазуучу. Онун жазганлары 1948 жылдан алып баспадан чыгып басылганнар. 60'tan artık yıldın içinde Magomed Kerimov Nogay Adabiyatın törlü janlı asarlarımın bayıtkan. 1956 yılda yazışı Taza Suyu Taru Yarar, Sıydın Alegi, Kışık Yol degen piyesalarman Ollu Atalı Kavgadan sonu yıllarda Nogay Dramaturgiyasın negizin salgan. Magomed Kerimov 19 kitaptın 5 poeziyalık yintıktın 120 piyesadın em intermediyalardın 100'ge yuvuk yerlardın avtarı. Magomed Kerimov SSR'dın yazuşular em Rusya Federasyası'nın Jurnalistler Sayuzu'nun ağzası. Karaşay Şirkeş Respublikanın halk yazuşısı. 2003 yılda oğa Çerkes kalasının örmetli ademi degen at berilgen. Magomed Kerimov birinci yatlauların, xabarların Lenin Yolu gazetasının betlerinde 1948 yılda şıxarıp paslağan. Bol ayağı yazışıdın yaşağı Ollu Atalı Kavgası'nın yıllarımın rast gelgenler. Tuğan elimizden mınlağan balaların day bolıp, onun da bala şağı orta yolda kalgan. Erkisiler kavaga ketip, 40'lukları, kız kayaklarının, kartlarının, en balalarının moylarına artılganlar. Yazışı kanlı kavga yılların esine alıp, tüsü de menim esime degen yatlağında bulay aytadı. Kaytıp moysa basına, kaptırılıp mıngenin, poligontkiler, nartüklör armay salıp yürgönüm. İnim arısa basıma salıp baylap otındı, kayta edim avulğa tap ozdırıp yasadım. Magomed Kerimov sol yıllarda kalhozda Orak Temir Yol Stansiyasında istilgen. Nevinamız Temir Yol Stansiyasında Strelichnik'tin kuluğun yürgüstgün. Ol 1954 yıldan 1959 yılğa deyim Erkin Yurt Aulında klubtın zavedüyüşi. 1960-66 yıllarda Stavropol Krayı'nın Kachubey Raispolkomında inspektor, son Madaniyat Bölügünün başısı bolıp kuluğu ötken.
Көп йыллардың узагында ул Ставрополь краеның Мқарашай Черкес иерінің түрлі газеталарман тар байланыс тұтқан. 1962 йылда Дондағы Ростовтың мәдениетінің ярықландырушы училищесін, 68 йылда Москваның мәдениет институтын оқып құтылған. Язушының анасы әнепеш оқымысылы болмаған, Аман Оғай халқының ауызлама яратушылығын әру білген әм білгенлерін Мағаметке үйреткен. Сүйе еді, ер еласам абайым, оны сүйіп тыңлай едім соқланып, ендігісі мен де ерлар ерлайым, бәрісі мен сүйіне мен кунайман, дейді автор көп еллардан соң анасына икон разылығын білдіріп. Магомед Керимовтың көп шығармалары ярасықлы туған елімізге, халққа, тынышлыққа, қайсымызға, ең бағалы әдемге, анаға, ясияуқаға, құлыққа туған өскен яқларға, табиятқа бағысланғандар. Ол язлық тынысы, менім нәсібім, менім юлдызым, ем тағы да басқа ятлаулар, көплеген хабарлар, ем пьесалар ентіқыларының, даңғыл йоллары, повестінің авторы. Магомед Керимовтың язғанлары арқалық Ноғай адам. Әдебиятына келген Салиматтың «Салам Салимат», Кеусарман Қаншөктің «Атлы қыз», Аматтың Мансурдың М. Керимовтың «Даңғыл йоллары», Баубек пен партизан Қоңыраулы Қырымханның «Атой», Есемесовтың Анатолий Кисляковтың, Терентий Жаркодың, Рахмет Дилебиевтің, Женетхан Керейтовадың, Асиятның, басқалардың «Тауда соғыслар ярық келбетлері бізге айлақ юқ баға». Шайырдың «Туған елім, елім дүния ярығы, бір-біріне әдемлер кеште үйгі қайтқанда» деген ятлауларым, «Ауылым ем ауылдасларым» деген балладасы, «Яйынап ятқан яқларым» деген поэмасы туған өскен еркін юртына бала шағындағы юлдасларына, ауылдасларына, ярасықлы Кавказ табиатына, оның байлықларына бағысланған. Ноғай халқының яшауы, өмірі, ярасықлы табиатты шайырдың ятлауларында ең көркілі бояқларман сүретлегендер. Магомед Керимовтың ятлаулары анаға, қысқаяқларыға бағысланғаннар. Ана ол бәрісі де үшінде айлақ сүйіклі әмбәдем. Анасы бардың күрегі бүттін, ақламаға керек анадың сүтін, дейді автор, бұт емады ол анам, анадың тілегі, анадың аманаты деген әм өзгі ятлауларында. Фельдшер қыз, даңқлы ат, қызларымыз деген ятлауларын қысқаяқыларға олардың егіт ісілеріне бағысланғандар. Магомед Яхьявичтің яратушылығында төр орынды құлық темасы тұтады. Ол бәлейінше ятлауларында, ем басқа шығармаларында әдем құлық пан ярасы күшлі, даңқлы екен көрсетеді. Елінің шет қиырсыз даңғыларында оның халқы берекет болдыру мұратпан тынышлық әлде базласып құлық етеді. Елінің яқшылығы үшін шалысады. Магомед бауырдасымыз, деп сүйемі мен сені, аз қалады етпеге, жүрегімнің басында бере мен сені біреуге, менім юлдызым деген ятлауларында, әм ярасығы яшаудың деген поэмасында сүйу темасын көрсетеді. Ама ол бұ темада ясартар үшін шайналған әм дәмсіз сөздерді қайтара алмайды. Ол сол сезімнің күші бірде
көрсетілмеген яқларын тауып, керекті сөздер мен көшлі өнершілік амалларман яңшы суретлейді. Сенсіз сүйу дәмі болмас яшаудың, сенсіз сүйу азық болмас ашаудың, сенсіз сүйу ярық дүния қараңа, сенсіз сүйу сап-сау юрек ярала. Yazışı özünün yaratuşluğunda 1941-45 yıllardağı ulatılı kavgasın halklarga onun akelgen bale kazasın korsetedi. Bu temağa yazılgan şarmalarında halkın ağır yaşavı baskınşılıklarman ayavsız küresken aşık suretleydi. Qaydasın sen atam, yara, yauman köz be köz, yavaplı tapşuru, tavda soğuslar, noğayının batır kızı degen şarmaları kavga temasına bağı. Islanıp yazılganlar. Sau dünyaga tınışlık degen yatlağında ol bulay yazadım. Sau dünyaga tınışlık, kerek tuğul kavga eş bir insanga bizge kerek tek tatımlık emkardaşlık. Şairdin kop yatlağları yırları aylanganlar. Onun dünya aru bolsın, kok kogırşın, kırılu, Karachayeva Çerkesiya, ana, süyü aqında menim yıldızım, kaydasın sen atam en baska yatavlarına andı Karachay Çerkes Respublikanın madaniyatının sıylı kılıkçıları, kompozitorlar Majid Nagayliyev yazgan. Şairdin yatlağlarına öz anların şağırıp, Dagestan Respublikası'nın halk artistkası Asiyat Kumratova, erken yurttan Magomed Emirima Utemisovlar, Asiyat Tulkuy, Эммая Кумратова ерлайдылар. Кавгадан соңгы елларында Ноғай драматургиясы Керимовтың атыман байланыслы болды. Ярым өмірдің ұзағында язушының пьесалары, интермедиялары, драмалары Қарашай Шеркеш Республикасының Ноғай ауылларының, Ставрополь крайының, Нефтекум районының, Дагестанның, Астрахан облысының мәдениет үйлерінің сахналарында көрсетілгендер, сөреде көрсетіледілер. Магомед Керимовтың бірінші ятлаулар ентігі «Язлық тынысы» деп аталып 1966 жылда шыққан. Ondan son türlü yıllarda onun bu kitapları dünya kurgenler. Salam Salimat ol 67 yılda, Xabarlar MPSR'a yintiği, Atlı Kız, Menim Nesivim, Dağıl Yollarım, Ertengi Salkım, Dağıl Yırları, Auldaslarım, Aylanıp Yollar, Orıs tilinde skvoz buri en son de baskalar. Magomed Керимов özünün yazışılık hareketi men Ноғай adabiyatının ösüne kop sanlı lirikalı yatlaularman, poemalarman, dramaman, proza şarmalarman iyi kosum etken. Onun yazganlarının kobisi şkola programalarına em uçebniklerge kristkenler. Yazışı şair em dramaturg Magomed Керимовтын yaratuşılık hareketine yoğarı belgide yazışılar em alimler Fazil Abdurjalilov, Osman Хубиев, Құрыптырсын Оразбаев, Суин Капаев, Баубек Карасов, Солтанбек М. Солтахан Аджикафлар, София Дженебекова, М. Лейла Бекизова бергендер. Деп язады Насыпхан Даулова, Россияның журналистлер союзының ағзасы, Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы «Саулай дүнияға тынышлық» деген мақаласында.
Bayli yıldızlar söyletinlağınız İbrahim Yusupov'tun bir ademde bir adem degen yatlağın. Qayda yaxşı, qayda ekin, bir ademde bir adem, adem zatın yüreği yanda yaxşı koredi. Adem ömür mutbaydı, süyüp yan mantamısı bir ademde bir adem sağınadı alısta. Ketse birev aradan birev yoklab yılaydı, bir ademden bir adem barıp kenge soraydı. Kıyın bolsa ademge, baska birev kol berer, ken bolsın dep sokbaqa yoldan şığıp yol berer. Nepsin tiyip as berer, tamırından kan berer, kerekkende yan berer bir ademge bir adem. Yaxşılık ösüp örlerge, milyondu milyon süyer mi? Süyünmegende eger de bir ademdi bir adem. Işıp alal dos asın, tas yürekler bosasın, daim süyüp yaşasın bir ademdi bir adem. Dostlar, sonman bizim bugünkü radyo berumu sonuna geldi. Yaxşılıqdan qalınız.